айтылған сөздің өзінде қаншама қасиеттің жатқаны анық. Сезім мен қасиетті, бар махаббат пен шапағатты бойына сыйдырып тұрған ана сезімін қадірлемейтін жан жоқ шығар бұл өмірде. Қайырлы күн, құрметті оқушылар, ата-аналар, ұстаздар. Сүйінбай атындағы номер 143 мектеп лицейінде «Ана — өмірдің шуағы» атты апталықтың өтетінін хабарлайды. Апталықтың мақсаты — отбасындағы ананың орнын, рөлін көрсету, ананы құрметтеуге, қадірлеуге, ана ұғымының мәнін оқушыларға тереңірек ұғындыру және сонымен қатар аналарымыздың бала тәрбиесіндегі тәжірибесімен бөлісу. «Ана — өмірдің шуағы» атты апталығымызға белсене қатысуларыңызды сұраймыз.